есеп беру болды. Енді халық бағасын бере жатар, қалай болатын дегенмен де өздеріңізбен кездесіп, тілдесуге мүмкіндік туып тұрғанына өзім қуаныштымын. Алматы ауданының әкімі Әділгерей Әуелбаев халық алдында есеп берді. 2019 жылы атқарылған жұмыстарға тоқталып, жылды қорытындылады. Бұл ауданда нұрлы жер бағдарламасымен Нұрақтөбе аумағында 1337 пәтер берілген. Сонымен қатар 4000 көшенің жарық шамы ауыстырылып, 3 автобус аялдамасы орнатылған. 277 жұмыссыз адам тегін оқып, 209-ы жұмысқа орналасқан. Әкім өз баяндамасында тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жұмыспен қамту, атаулы әлеуметтік көмек, кәсіпкерлікті дамыту және ауыл шаруашылығы салаларында жасалған жұмыстар жөнінде есеп берді. Дегенмен тұрғындардың мәселелері таусылар емес. Автобус, жарық, жол олар үшін жауыр болған мәселеге айналған. Бүгін сұрақтарын қою үшін кездесуге жиналды. Сол Заречникке автобус керек, бізге жарық керек көшеге. Себебі сабақтан шыққанда иттер қауып алған, қызымды қауып өткенде. Сол қоғамдық көлік мәселесі. Екінші, осы ауданда кейбір көшелер жарықтандыру жағынан өте жаңағы мықты күрделі мәселелердің бірі. Өткен осы жерде жаңағы балабақша, мектеп орналасқан, мына көшелердің барлығы жарықтандырусыз көбісі. Сол именно сол көшелермен біздің оқушылар мектепке, үйлеріне қатынайды. Мәселе бізде в основном маршрут қой, жолдар Заречныйдың. Мен алдында видеоға түсіріп, специально автобусты көрсетіп, водитель айтады, әкімге жалып жасайсыңдар ма, кімге жалып жасасаңдар, бізге бәрібір, мына жолды істемей, мына бір километрді болмайды даже, Заречный 2, 4-ке бұрылады ғой, содан бастап жол жоқ, жүрмейміз дейді. Міне қазір автобус жүргізді, бізге айтып атыр, автобус жүргізді қой деп. Жүргізгенмен ертең міне қайтан балшық басталса, қар ерсе, сразу бармайды автобустар. Бізге проблема автобус. Ауданда мына қаладан Хромтау тас жол дейміз ғой, басқа жол. Сол трассаның бойында 3 жылдың көлемінде бір 5-6 көлемінде жанар жағармай құю бекет станциялары салынды. Ол яғни тұрғын үйлерге өте жақын орналасып салынған, ешқандай қауіпсіздік ережелері сақталмаған. Сонымен қатар ол кісілерге жаңа ол құю бекеттеріне газ әкелген кезде жаңа сброс жасай ма ауаға, сондықтан сол жердегілерге өте қауіп төндіріп тұр. Аудан әкімі тұрғындардың сұрақтарына жауап берді, мәселелерін шешуге уәде берді. Уәденің қаншалықты орындалатынын бір жылдан кейінгі есепте білетін боламыз. Гүлнәра Мәлік, Сергей Калашников, Тәулік.